Ала-ла-ла. Африкадағы екі досым кешкі асқа шақырып еді. Тамақ жеуге дайындалып тұрған едім, кәстүріммен басыма бір-ақ ұрды. Қой құрсын, бәрібір өзіміздің қазақ халқындай қонақжай емес екен. Тамақты өзім жасай салайын дедім. Тауық аяқшаларын жуып, пышақпен кесіп аласыздар. Тұз, тауық приправасын қосасыздар. Күнбағыс майын құйып, жақсылап араластырасыздар. Табаға капуста, перец, картошка, сәбіз, пияз, чеснок саламыз. Дәміне қарай қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұз, кориандр саламыз. Жақсылап араластырып, фольганың ішіне салып ораймыз. Пешке 200 градуста 30-35 минут пісіресіздер. Кешкі асымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте керемет шығады.